Қысы қатаң, жері шөлейт, жасыл желек шығуы қиын Қызылордада бүгінде экзотикалық бағы өсіп тұр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сыр еліне жасаған жұмыс сапары барысында тәжірибелік тәлімбақтың алғашқы өнімдеріне баға берді. Бұл өңірдің бренді болып қалыптасқан тізімге ақ күріш пен қара алтын ғана емес, енді мандарин мен алматы апорты да қосылмақ. Агросектор мен өндіріс саласын қатар дамытқан өлкенің тыныс-тіршілігі жайлы Эльдар Бақпаев баяндайды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сыр өңіріне жасаған жұмыс сапары аясында Қызылорда облысы әкімдігіндегі аймақтың ахуалдық орталық жұмысымен танысты. Мұндағы жобаның басты мақсаты әкімдік қызметінің тиімділігін заманауи ақпараттық коммуникациялық технологиялар арқылы арттыру. Ахуалдық орталық макроэкономикалық көрсеткіштерді болжау, қаржы, демография, қоғамдық саяси ахуалды талдау қызметін атқарады. Орталықта жұмыс істейтін 21 маманның біліміне білігі сай. Қызметтің қырсырына әбден қанық қызметкерлер, олай деуге толық негізде бар. Өз саласының жілігін шағып, майын ішкен мамандардың тың жобасы Амстердамда өткен инновациялық көрмеде бас жүлдені иеленді. Сыр еліндегі аумағы 20 гектарға жуық, тәжірибелік телімге теңгелер ештеңе жоқ бұл маңда. Шөп шықпайтын шөлейт жерді көгалдандырып, көптің ықыласына бөлінген қызметкерлер 15 жылда талайды таңдайға ақтырды. Экологиялық жағдайды жақсартуға жанталасып жүрген мамандардың жетістігімен танысуға мемлекет басшысы шаруашылыққа арнайы келді. Елбасы келе салысымен тың тәжірибені енгізген шаруашылықты тамашалауға кірісті. Ағаштардың жай-күйін білмекке мамандармен тілдесті. Өйткені қолдан орман өсіруде президенттің бір кісідей тәжірибесі бар. Бас шаһарды жағалай жатқан жасыл белдеу бүгінде Астананың климатын айтарлықтай өзгертті. Мұндағы мамандардың да көксегені сол. Экологиялық ахуалды жақсартып, шөлейт жерді көгалдандыру. 2000 жылы құрылған тәжірибелік телімде бүгінде қарағай, арша, шырша, емен сияқты аймақтың табиғатына бейімделмеген ағаштары жайқалып өсіп тұр. Сыр өңірінде сексеуілден өзге ағаш өспейді деген түсінік түбегейлі өзгергені анық аңғарылады. Жайнаған жасыл бақыт тамашалаған президент бұл ретте Қызылорда облысына жасаған жұмыс сапарын түйіндеп, бұқаралық ақпарат құралдары үшін арнайы брифинг өткізді. Мына бақытты көріп отырсыздар, мінекей қандай бір адам ойыменен, жігеріменен ағаш өспейтін ылғи тұз соры шығып жатқан жерге мынандай орман өсіру деген қандай керемет. Дәл осындай адамдарды мақтау керек. Себебі Астананың төңірегінде де ағаш өспейді, орман өспейді деп қандай орман өсті? 70 мың гектар орман өсіп тұр қазір. Үлкен орман болды. Ол қазір Бурабайдың орманымен қосылайын деп жатыр. Егер де жасыл ел бағдарламасы бойынша барлық жастарымыз ағаш отырғызуға ынталанып, сол ағашты өсіруге дейін күтіп бағатын болса, оның өзі де өмірде із қалдырады деп санауға болады. Бір жағынан, екінші жағынан елімізді көркейтеді, ауамызды тазайтады, жеріміз әдемі болады. Қазақстанның жері кең байтақ, орман деген 3-4%-тен аспайды. Мұндағы мамандар қаланы көгалдандырумен қатар жергілікті климат жағдайында бұрын соңды өспеген өсімдіктер орын қалыптастыруда. Өз кезегінде Қызылордада қаула өскен жасыл желектен бөлек түрлі салалардың қарқынды дамуы байқалады деп атап өтті президент. Жалпы Қызылорда өңірінің территориясына қазір мынау автокөлік дәлізі, батыс Қытай, батыс Еуропа, темір жол, газ құбыры, электр жүйесі түгел өтіп жатыр. Қаланың өзінің тұрғындарының барлығы сырдың бойында орналасқан, сондықтан ол үлкен жағдай жасайды деп ойлаймын халыққа. Жұмыс істеуіне, ары бері баруына, жол жүруіне, байланысуына барлық өңірлерменен. Сондықтан жалпы жағдайды дұрыс деп айтуға болады. Өндіріс құрылыстарын көрдік, күріш өңдеу деген бұл жерде болмаған, ал енді индустриялық бағдарламамен үлкен-үлкен мекемелер іске қосылатын болады. Оның ішінде ең үлкені әйнек жасайтын завод. Бүкіл Қазақстанға құрылыс әйнегін жасауға болады. Тұқымбақтан аймақты абаттандыруға әкімдік қазірдің өзінде көшеттер алуда. 150 мыңға жуық қылқанды, мәуелі жапырақты және декоративті ағаш өскіндері бар мұнда. Алқапта еңбек демалысына жіберілген адамдар мен зейнеткерлер жұмыс істеуде. Қосалқы шаруа қожалығының иесі, ендігі менің мақсатым қаланы толықтай көгалдандыруға өз үлесімді қосу дейді. Біздің бүгінгі күнгі басты мақсатымыз шаһарды шаңнан тазартып, қаланы 100% көгалдандыру. Жуырда қылқан жапырақты ағаштар үшін жылыжай орнатады. Сонда бізде мына ағаштардың барлығын дәннен өсіруге мүмкіндік туады. Біз қазірдің өзінде мандарин, алма апортын өсірудеміз. Болашақта оның жемісін көретінімізге кәміл сенемін. Елбасы алашқа ана, ұлт пен ұлысқа пана болған сыр еліндегі сапарын қорытындылай келе, елмен жердемізіп, нұр мен нуға бөліп тұрған өлке жұртына бақ береке тіледі.
Елдар Бақпаев, Қанат Әбілдин, Дулат Интебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Қызылорда облысы 24 кезет.